армысыздар қымбатты телекөрермендер, эфирде қоғам және заң бағдарламасы. Жалпы жұмыс беруші мен жұмысшы арасындағы заң нормаларының бұзылуы бүгінгі күндегі басты мәселелердің бірі. Осыған байланысты басқарма тарапынан еңбек ұжымдарында қызметкерлердің құқықтары мен міндеттерінің орындалуын бақылау мақсатында 90 сайын облыстың 100 кәсіпорнына арнайы мониторинг жүргізіліп отырады. Соның нәтижесінде 8 кәсіпорындарда 922 жұмыскерге 99 миллион теңге берешек жалақы қарызы бар екендігі анықталған. Оның бүгінде 50%-ға жуығы қайтарылып, жыл соңына дейін толықтай өтеледі дейді мамандар. Мұнан өзге жеке және заңды тұлғалардан келіп түскен өтініш хаттар саны да арта түскен. Сала мамандарының айтуынша, шағымдардың көбеюі азаматтардың құқықтық сауаттылығы мен әлеуметтік белсенділігінің артқаны дейді. Жалпы енді облыстағы еңбек ұжымдарының общий не жалпы структурасына келетін болсақ, Жамбыл облысында 11 мыңнан аса қазір еңбек ұжымдары заңды тұлғалар тіркелген. Оның 7335-і бүгінгі уақытта тұрақты жұмыс істеп отыр. Ендігі мақсатта біздің қазір жұмыс берушімен, жұмыскерлермен атқарып отқан жұмыстарымыздың ең үлкен мәселесі жұмыс беруші мен жұмысшының арасындағы қатынастарды реттеу болып табылады. Ол енді Еңбек кодексіне сәйкес мына ұжымдық шарттар арқылы реттеледі. Сондықтан облыс бойынша жаңа айтып отырған 7335 еңбек ұжымдарының бүгінгі күні 83%-ға жуық, яғни 5225-і әртүрлі кепілдіктермен, мысалға келісім шарттар жасалынып, жұмыс атқарылды. Осының нәтижесінде 1-90-да Жамбыл облысы бойынша былтырғы жылмен салыстырғанда еңбек ұжымдарынан түскен арыз шағымдар едәуір төмендеп отыр. Ол сол 34-35%-ның төңірегінде. Біз ойлаймыз, осы ұжымдық шарттар қазір өндірісте дұрыс жұмыс жасап, екі тараптың да заң талаптарына сәйкестігін реттеп отырды. Жалпы жаңағы 7335 ұжымдардың ішінде 175 бірлескен кәсіпорындар бар. Шетелдің қатысуымен 175 бірлескен кәсіпорындар, 214 шетелдік кәсіпорындар бар. Облыс аумағында жұмыс істеп тұрған 32 кәсіпорында 262 шетелдік жұмысшылар тартылған. Бұл деген сөз, принципінде біздің облыстағы өндіріс ошақтарында қазір шетелдік инвестицияға тартылып, олар өз өкілдерін сол қызметке тартып отырғандығын байқауға болады. Жалпы айтуымыз керек, шетелдік инвестиция тартылған кәсіпорындарда еңбек қатынастарына байланысты, жалпы еңбек қауіпсіздігіне байланысты, еңбекті қорғау мәселелеріне байланысты үлкен проблема жоқ. Өйткені олар Қазақстанның заң талаптарын тиянақты орындап отыр деп айта аламыз. Сонымен қатар, кәсіпорындарда жұмысшылардың өміріне немесе денсаулығына қауіп төнген жағдайда көрсетілетін жәрдемақы барлығы еңбек кодексінде көрсетілгендей талапқа сай болуы керек. Өйткені жұмыс беруші мен жұмыскер арасындағы нақты заң жүзінде келісім шарт болмаған соң, мұндай жағдайда еңбек кодексі арқылы қарау мүмкін емес. Сол үшін де бұл бағытта әлі атқарылатын шаруалар жетерлік. Осы жұмыстарды атқаруда облыстық еңбекті қорғау басқармасы, көптеген бізде қоғамдық ұйымдар бар, Нұр Отан партиясы бар, солармен жыл бойына бірлесе отырып, 14 дөңгелек столдар, бірнеше 27-ге жуық мақалалар, радиода, телевидениеде, тікелей эфирлерде сұхбаттар беріліп, жалпы халыққа түсіндіру жұмыстары атқарылуда деп айтамыз. Біз жалпы мемлекеттік заңдардың кәсіпорындарда, еңбек ұжымдарында орындалуын 100% жаңа айтып отырған 7335 кәсіпорынды үнемі бақылауда ұстап отыру мүмкін емес. Өйткені заң талаптарына сәйкес инспекцияға ондай үлкен құзыреттер берілмеген. Сондықтан біз облыстағы ең ірі, орта және кіші кәсіпорындарды ай сайын 190-на бір рет 100 кәсіпорынды үнемі мониторингтен өткізіп отырамыз. 18 көрсеткіш бойынша. Онда сол негізгі заң талаптарының орындалу бағытын қарап отырамыз.
Соның нәтижесінде мысалы кейбір мекемелерде еңбек ұжымдарында мысалы мына ұжымдық шарттардың жасалынбағандығы, болмаса еңбек қауіпсіздігін толық нормативке сәйкес болмағандығы, жалақының уақытылы төленбеуі фактілері мысалы жарты жылда анықталды. Мысалы тек қана жалақыдан 99 миллиондай теңге 700-ден аса жұмыскерге төленбегендігі анықталды. Біз қазір бүгінгі күнге сол 99 миллионның практически 80 миллионы төленді, қазір 10 миллион теңгедей жалпы қарыз бар, үш кәсіпорында. Қалғандардың бәрі сол еңбек инспекциясының араласуымен заң талаптарына сәйкес жұмыскерлерге айлықтары төленіп берілді. Одан кейінгі үлкен мәселенің бірі, біздің енді негізгі көңіл бөліп отырған жұмыс барысында. Енді болса да біздің еңбек инспекторлары 125-ке жуық кәсіпорындарда тексеру жұмыстарын жүргізіп, ол жерге 59 нұсқама беріліп, айыппұлдар салынып, ескерту түріндегі шаралар қабылданды. Жалпы жарты жылдың ішінде 4.800.000 теңге жұмыс берушілерге айыппұлдар салынды. Әртүрлі себептерге байланысты, бұл жалақының уақытылы төленбеуі, келісімшарттардың орындалмауы, еңбек қауіпсіздігінің нормативтерінің бұзылуы, сол сияқты жазатайым оқиғалардың орын алуына байланысты. Қалай десек те, мемлекет басшысының жалпыға ортақ еңбек қоғамын құру идеясы аясында кәсіпорындар мен мекемелердегі еңбек заңнамасының сақталуы үнемі басты назарда болмақ. Осы соңғы жылдар, әсіресе былтырдан бері, мынау жаңа айтып кетілген шетелдік жаңадан ашылған кәсіпорындарға мемлекеттің заң талаптарына сәйкес практикалық көмек көрсету жұмыстарын атқарудамыз. Мысалы, былтырғы жылы Еврахим жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде екі апта төңірегінде жұмыс жасап, ондағы жіберілген кемшіліктердің бәрін анықтап, заң талаптарына сәйкестендірді. Сол сияқты Қаратау қаласындағы Талас Инвест компаниясы, Шу ауданындағы Химпарк Тараз, өзіміздің осы Тараз Жамбылдағы қант зауыты, теміржолдың бірқатар салаларында осында жұмыстар атқарылып, нәтижесінде бұл кәсіпорындарда қазір үлкен проблемалар жоқ деп біз ашық айта аламыз. Төртінші мәселенің бірі біздің саладағы бұл еңбек қауіпсіздік жағдайлары мәселесі. Бұл ең үлкен мәселе. Сондықтан мына кәсіпорынның өндірістік объектілерін еңбек жағдайлары бойынша аттестациядан өткізу мәселесі. Жұмыс берушілердегі еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғауды қамтамасыз етуге жауапты жұмыскерлердің оқытылуын қамтамасыз ету. Жұмыс берушінің қызметін декларациялау. Еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау жөніндегі өндірістік кеңестердің құрылуы мен олардың өз дәрежесінде жұмыс атқаруы болып табылады. Жалпы өткен жылмен салыстырғанда мына өндірістік нысандарды аттестациядан өткізу 69%-ға жоғары болды. Яғни 717 жұмыс орны бар, 13 өндірістік нысан аттестациядан өткізілді. Сол сияқты жұмыскерлердің білімдерін тексеру мәселесі бойынша, облыс бойынша жарты жылда 441 жұмыскер білімдері тексеріліп, оларға өз жұмыстарын жалғастыруға мүмкіндіктері берілді. Кәмелеттік жасқа толмағандар арасындағы қылмыстық қазіргі кезде қоғамдағы өткір мәселелердің бірі. Бүгінде өрімдей жастардың түрлі құқық бұзушылықтарға жиі бой алдыруы, елдің алаңдаушылығын туғызып отырғаны ащы шындық. Тәртібі қиын бала есейген сайын қылмыстың ауыр түрлерін жасауға бейім болатын дәлелденген. Сондықтан жас жеткіншектерді мұндай қауіптен сақтандыру мен алдын алу тек құқық қорғау органдарының ғана емес, бүкіл қоғамның атсалысуын талап етеді. Біздегі ювеналдық полиция қызметкерлері бұл бағыттағы жүргізілген жұмыстардың биыл нәтижелі болғанын айтады. Біздің ювеналдық полиция, ішкі істер департаменті ювеналдық полиция қызметкерлерімен 9 айдың көлемінде жасөспірімдердің қылмысының деректерін алу, бұзақылыққа жол бермеу мақсатында көптеген іс-шаралар жүргізілді. Соның мақсатында бүгінгі таңда 17.3%-ға қылмыстың саны төмендеді. Егер санына келетін болсақ, 150 қылмыстан 124 қылмысқа саны бүгінгі күнде тіркелген. Оның ішінде атап өтетін болсақ, мынау ауыр қылмыстардың саны 21%-ға төмендеді. Орташа қылмыстардың саны 24%-ға және аса кіші қырым қылмыстардың саны 28%-ға төмендеп отыр.
егер мынау бапқа шағатын болсақ, мынау дене жарақатын салу 8-ден 1 дерекке, мынау адам тонау дерегі 23-ден 19 дерекке, мынау сауғырлық, мынау мобильдік телефондарын ұрлығы бойынша 77-ден 72 дерекке, алаяқтық дерегі мен қазір звондап алайын или хабарласып алайын деген телефонды алып кетуі бойынша 5-ден 3 дерекке тіркеліп отыр. Мынау автокөлікті айдап кету дерегі 5-ден 1-ге төмендеп отыр. Сонымен қатар біздің және ішкі істер департаментінің, ішкі істер министрлігінің бақылауында тұрған бұл бұзақылық резонанс, бұзақылық қылмыстары, яғни балалардың топтасып төбелесулері, оның дерегі 15-ден 9-ға төмендеп отыр. Осы істелген іс шаралардың арқасында бізде жасөспірімдердің қылмыс жасаған саны 24-те 4%-ға төмендеп отыр, яғни 180-ден 136-ға. Оның ішінде колледж оқушыларымен 27%-ға төмендеп отыр. Ал оқымайтын және жұмыс істемейтіндермен 42-3%-ға қылмыстың төмендеген деңгейі бар. Мұндай жақсы нәтижеге үздіксіз жүргізілген кешенді алдын алу іс-шаралары арқылы қол жеткізе алдық, дейді полиция қызметкерлері. Мәселен, түнгі уақыттарда рейдтік іс-шаралар ұйымдастырылып, жасөспірімдермен түсіндіру жұмыстары өткізілді. Бұл істе әсіресе мектеп инспекторларының қосар үлесі қомақты. Осы секілді жұмыстардың нәтижесінде мектептерде есепте тұратын оқушылар саны да азайған. Қазіргі таңда бізде құқықтық қалалық полиция бөлімінің есебінде бір оқушы есепте тұр, ол 5-ші Б сынып оқушысы Набиуллин Александр. Ол Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 442-ші бабы бойынша тұр. Түнгі уақытта ата-анасыз жүргені үшін. Құқықтық тәрбие бойынша әрине әр кезде біз жұмыс жасаймыз, яғни құқық бұзушылықтың алдын алу бойынша оқушылармен 1-ші сыныптан 11-ші сынып оқушылар арасында біз жиналыс жүргізіп отырамыз. Десек те, бұл бағыттағы жұмыстарды әлі де болса жандандыра түсу керек. Атап айтқанда, мектеп жасындағы балалардың бос уақытын тиімді пайдалану үшін көптеген үйірмелер мен секциялар ашылса, кейбір мектептер мен оқу орындарында бейнебақылау камералары керек. Сонымен бірге ювеналды полиция бөлімшесінің материалдық техникалық базасын жақсарту артық етпес еді, дейді мамандар. Құрметті теледидар көрермендері, осымен бүгінгі біздің хабарымыз аяқталды. Апта айналып жүздескенше аман сау болыңыздар.